ислам деген ғылым, білім діні. Құран кәрімнің ішінде 700 жерінде бұдан астам керек болса, білім туралы айтқан екен. Тіпті Құранның ең алғашқа түскен аятының өзі иқра деп басталады. Оқу деген сөз. Құран деген сөздің мағынасы оқу деген сөз. Ғылым дамыған сайын ислам дамиды деген. Құранда көптеген аяттар бар білесе, мысалы хадид деген сүре бар. Темір деген де. Жалпы мағынасын келетін болсақ, темір металлургия саласында қалай темірді балқытып алады, алтынды, күмісті, болатты, тағы басқа мысты деген секілді. Міне осыны айтады. Құранда Ясин сүресі бар. Соңғы аяттарында мына біздің күнделікті қолданып отқан жарықты айтады, энергияны айтады. Ғылым емес бұның барлығы. Мына отарадан шыққан Әл-Фараби 70-ден астам тілді меңгерген екен. Соның музыка туралы кітабының өзінде музыка ноталарын жазған кезде Құран аяттарына қарап жазған екен. Нотаны қазір бүкіл әлемде 7 нота бар ғой. Егер сол 7 нотаны егер білмесек, меңгермесе, ол музыкант, ол нағыз шебер музыкант бола алмайды. Әл-Фараби атам жазып кеткен еңбек қазір бүкіл Еуропа елдері оқып жатыр. Бүкіл музыка әлемі оқып жатыр онда. Сол мысалға Құранның Фатиха сүресіне қарап жазған екен. Сондықтан да біз жастарға айтатынымыз, біз өзіміздің қазақ екенімізді, өзіміздің осындай мұсылман екенімізді, ата-бабамыздың мықты болған екенін мақтаныш етіп, осы заманға лайықты өмір сүруіміз, осы заманға сәйкес өзімізді жаңа қырынан көрсетіп, соны дамытып отырсақ, технократ болмасқа бізді. Мысалы, ойлап тауып, ананы ойлап тауып, мынаны ойлап тауып, біздің еліміздің жаңа машиналар құрастыратын сондай бір жақсы бір басқа да жаңа техникалық, тұрмыстық техникалар бар, неше түрлі заттар жасауға болады да. Асо балаларымызды тәрбиелесек дейміз. Қазақстан мұсылман діни басқармасының оқу саласы бар. Осыдан түптеп келген соған келеді. Соған келе жатыр. Өйткені тек қана ойлау мүмкін, бұл мол имам мешітке дәрет алады, намаз оқиды, болды. Ондай емес. Қазір бізде ғылым саласына көңіл бөліп жатырмыз.